Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі. Студияда Алмас Мұсабек. Алдымен бүгінгінің анықтамасына назар аударыңыздар. Осакаровка кентінде ауыл жастарының дәстүрлі форумы болып өтті. Шара аясында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков жергілікті елді мекендердегі белсенді жастарды марапаттады. Жұмысы жүрген қарағандылықтар енді WhatsApp мессенджері арқылы жұмыс іздеп табалады. Қаламызда екі қолға бір күрек таппай жүрген жандарды қолдау жедел желісі іске қосылды. Бразилия елінде Олимпиада ойындарының жалауы көтерілді. Осы жолғы додаға Қазақстаннан 104 үміткер аттанған. Олар спорттың 26 түрінен бақтарын сынайды. Облыс әкімі Осакаров ауданында сала басшыларымен бірге ауылдық жердегі жастардың мәселесін қарастырды. Жиын барысында аудан қала әкімдерде онлайн режимінде қатысып, тиісті сұрақтарға жауап берді. Облыста 300 мыңнан астам жас бар. Алайда ел болашағының ауылдық өңірлердегі мүмкіндіктері шектеулі. Жастардың бойындағы күш-қуаты мен білімдерін ел игілігіне пайдаланса, үлкен жетістіктерге жетуге болатыны да отырыс барысында талқыланды. Қарағанды өңірінде жастар жалпы халықтың 23% құрайды. Ал жастар қауымының 22%-ға жуығы ауылдық жерде тұрады. Облыста ағымдағы жылы жастар саясатын жүргізуге 60 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Бұл қаржы өткен жылға қарағанда 13%-ға төмен. Ауылдық елді мекендерде іс-шараларға көбіне оқушы жастар тартылып, өзін-өзі жұмыспен қамтылған жастар тыс қалып қояды. Облыс көлемінде жастармен жұмыс жүргізу жобалары әлі де аз дейді аймақтық жастар ісі жөніндегі басқарма басшысы. Статистика органдарының мәліметінше 2016 жылдың 1-ші тоқсанының қорытындысына сәйкес облыс бойынша жастар арасындағы жұмыстық деңгейі 4.8-ді құрап, өткен жылы 2015-нің 1-ші тоқсанымен салыстырғанда 0.3%-ға кем екені байқалады. Қазіргі уақытта жастар саласында басты мәселе жалпы жас азаматтар санының нет үлесі, яғни маргиналды жастардың үлесінің жыл сайын өсуі. Мәселен, 2003 жылы осы көрсеткішті 6.8% құраса, 2014 және 2015 жылдары қорытындысы бойынша бұл пайыз 12%-ден асып, үстіміздегі жылы 90-да 13.2%-ға құрады. Мамандардың пікірінше, Абай, Шет, Ұлытау, Қарқаралы аудандарында түрлі шараларды ұйымдастыру жолға қойылған. Алайда Бұқар жау, Нұра, Жаңарқа аудандарында жастар мәселесіне қаржы қарастырылмаған. Жергілікті елді мекендерде жастарды қоғамдық істерге тарту, олардың жастарға тән ерекше мүмкіндіктерін пайдалану қажеттігін атқарушы органдар ескере бермейді. Сонымен қатар жастардың діни экстремизмге ұрынуы да қалыпты жағдай. Ондай оқиғалар Жезқазған, Сәтбаев, Балқаш қалаларында жиі кездесуде. Бұқар жырау, Жаңарқа, Нұра аудандарының әкімдері биылғы жылдың бюджетін қарап, жастар ісін жүргізуге қаражат бөлу жағын ескеру қажет. Сонымен қатар әлеуметтік желінің тиімділігін пайдаланып, жастардың теріс бағытқа бұрылмауында қадағалауымыз тиіс. Оған қоса ел болашағын қоғамдық істерге белсенділігін арттыру жолдарын және жаңа жобаларды ақылдасып отырып қолданысқа енгізейік. Елімізде мектеп бітірген 3600 толтыр жетім бала бар. Қарағандыда 300-ден астам түлек ата-анасыз қалған. Оларды аудан қалаларға бөлсе, аз ғана көлемде болады. Сондықтан атқарушы билік органдары сол жастарды жұмысқа орналастыру қажет. Оларға мемлекет көмектеспесе, ешкім жәрдем бермейді дейді жастар ісі мекемелерінің басшылары. Облыс әкімі барлық айтылған ұсыныстар бойынша мәліметтерді толықтырып, келесі жиында қорытындысын шығаруға сала басшыларына тапсырма берді. Жаңабек Нарып, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарна. Осакаров ауданында жылдағы дәстүрге айналған ауыл жастарының форумы болып өтті. Шара аясында жергілікті елді мекендерде өз-өзін жұмыспен қамтыған және белсенді жастарды облыс әкімі марапаттады. Шара аясында аймақ басшысының қолынан 7 жас кәсіпкер 300 мың теңгенің көлемінде грант иеленді. Шынболат Ибрагимов, Нұра ауданының тұрғыны. Шынболат үй құстарын асыраумен айналысады. Биылдан бастап жүйелі жұмыс істеуде. Қазірде 300-ге жуық тауық қазы бар. Келешекте басқа да үй құстарын өсіріп, елімізді ет, жұмыртқа өнімдерімен қамтуды жоспарлап отыр. Жас кәсіпкер еңбегінің зейнетін көріп, облыс әкімінің 300 мың теңге сыйлығын иеленді. Қазір ауылды жерлерде жастар мысалы жұмыс іздеуде көбісі. Жаңағы осындай гранттар көбірек болса, және де жастарға жұмыс ашылу орны көбейеді, сол сияқты көп-көп болатса, деп жақсы болар.
Аймағымызда 2005-2015 жылдар аралығында 150-ден астам жас кәсіпкерге сыйақы берілген. Бүгінде олардың 30-ға жуығы өз кәсібін жалғастыруда. Сондай-ақ 7 адам кәсібін тоқтатып, ал қалғандар басқа қызметтерге ауысқан. Облыс әкімі форум барысында 7 жас кәсіпкерге грант тапсырып, 11 белсенді жас өренді алғыс хатпен марапаттады. Бұл шара жастардың алдағы уақытта ел игілігіне қызмет атқаруға ықпалын арттыра түспек, дейді аймақ басшысы. Жастарымыз өздерін ойын жоспарларын ортаға салып, мына комиссия қарамына енгізген болатын. Сол сондықтан тиісті комиссия оны қарап, шешім қабылдап, біздің жастардың арасынан ең белсенді бүгінгі таңда ең маңызды жобаларды белгілеп, оларға грант бөлді. Бұл жұмыс ары қарай да өзін жалғасын табады деп біз жоспарлап отырмыз. Форумды ұйымдастырушылардың пікірінше, жастар жұмысын жандандыру алдағы уақытта да жалғасын табады. Олардың түрлі жолдары да қарастырылады. Ел ертеңінің заман талабына сай білім алып, оларды іс жүзінде қолдануға мемлекет тарапынан әрдайым қолдау көрсетілмек. Жаңабек Нарып, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арна қосулы болсын. Данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Қарағандылықтар медиаторлардың көмегіне жиі жүгінетін болды. Медиация рәсімі мыңға жоқ даулыстың құпиялығын сақтап, адамдар бір мәмілеге келді. Елімізге енді ғана енгізіліп жатқан медиация сөзіне тілшілеріміз үніліп көрген еді. 6 тамыз күні медиация туралы заңының қабылданғанына тура 5 жыл толады. Әуелі қызметтің бұл түрінен хабарсыз болған жандар қазір тек медиация рәсіміне жүгінуді жөн көреді. Бүгінде олардың саны мыңға жетіпті. Былтырғы жылы ғана Қазақстан халқының ассамблеясы жанындағы мәміле алаңы құрылған болатын. Орталықтың басшысы Татьяна Савицкая өзінің жетістіктерімен бөлісті. Был, да, у нас пример, семью мы спасли. Бір емес, бірнеше отбасын құтқардық. Ажырасамыз деп келген жоппен 4 сағаттай сөйлестік. Ертеңінде отбасындағы проблемаларды ұмытуға тырысып, ажырасудан бас тартамыз деп мәлімдеді. Шаңырағы шайқалуға шақ қалған отбасылардың мәселесін ғана шешпей, медиаторлар еңбек дауларына араласа алады. Қызметтің тиімділігі, істің құпиялығы сақталады және даудамайларды азайтуға үлес қосады. Медиация ни в коем случае не замещает суды. Медиация мен соттың қызметтері екі бөлек, оларды шатастыруға болмайды. Біз соттың міндетін атқара алмаймыз, біз тек эмоциямен ғана жұмыс істейміз. Медиацияның артықшылықтарының басым екенін сот өкілдері де растап отыр, өйткені қос тарап уақыттарын үнемдейді. Сот рәсіміне қарағанда бұл қызмет әлдеқайда қысқалау, оның үстіне мемлекеттік баж салығы төленбейді және адвокаттың қымбат тұратын қызметі де керек емес. Ал соңғы 6 ай ішінде 300-ден астам азаматтық іс соттың араласуынсыз ақ шешіліпті. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал жұмысы жүрген қарағандылықтар енді WhatsApp мессенджер арқылы жұмыс іздеп табалады. Қаламызда екі қолға бір күрек таппай жүрген жандарды қолдау мақсатында жедел желі іске қосылды. Жұмыспен қамту бөлімі мамандарын айтуынша, хаттар арнайы телефон нөміріне еш қиындықсыз жіберіліп, оларға мамандар тиісті жауап қайтарады. Аталмыш жоба қала әкімінің ұсынысымен ұйымдастырылып отыр. Толығырақ келесі материалда. 18 жасар Иван Чеботарев гуманитарлық техникалық колледждің түлегі. Студент кезінде оқумен қатар жұмыс істеп жүрді. Жақында бағдарламашы дипломын алған ол, мамандығы бойынша жұмыс тауып алуды көздеп отыр. Ол үшін көп ойланбай жұмыспен қамту орталығына келді. Закончил колледж МГТК. Бұл мобильді ұсыныс туралы жұмыспен қамту орталығынан білдім. Қазіргі кезде тәжірибесіз ешқайда жұмысқа алмайды. Сондықтан орталықтың көмегіне жүгініп отырмын. Білімім бойынша жалақысы жаман емес, бір жұмыс тауып алсам жақсы болар еді.
Жұмыспен қамту орталығының мамандары мұндай жастарға көмектесуге қашанда дайын. Енді олар бұл жұмысты екі есе тез орындайтын болады. Мәселен, бүгін WhatsApp мобильді ұсынысы арқылы жұмыс іздеу жобасы іске қосылды. Қазіргі кезде 27 өтінім қабылданып қарастырылуда. Әр өтінімге орталық қызметкері 10-15 минут уақытын жұмсайды. Демек, таусылмайтын кезек мәселесі шешілді. Жұмыс іздеуші адам үйден шықпай-ақ WhatsApp арқылы біздің мынау 8-775-644-35-80 телефонына звондап, осы жерден қандай да бос мамандықтар бар туралы ақпарат алады. Ол ақпаратты сол енді отырған кезінде отырып, өзі ойлап, қай мамандық оған жарайды, қай мамандық таңдайды, соны өзі әбден шешіп алғаннан кейін бізге қайтадан хабарласып, осы жұмыспен қамту орталығына келетті, осы орадан жолдама алып, жолдамамен барып, кәсіпорынның басшыларымен жаңағы сол жерде шарт жасады. Аталмыш жоба жарты айдың ішінде ойластырылған. Алдағы уақытта артық кем тұстары ескеріліп, деңгейіне жеткізілетін болады. Анығы бір, бұрынғыдай күніне 100 емес, 200 тіпті 300 адамның қажеті ашылмақ, интернет тұрақты істесе болды. Анна Шалқырбек, Жақсылық Нұртай, Александр Церекидзе, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұдан былай жол ережесін бұзған темір тұлпар иелері айыппұлды оқиға орнында төлей алады. Жол сақшыларының қызметтік көліктері пост терминалдармен жабдықталды. Төлеу картаңызда қаражат болса, салынған айыппұлдың 50% ғана төлеу жеңілдігі де қарастырылған. Мынадай пост терминалдармен әзірге Қарағандының 19 қызметтік көлігі ғана жабдықталды. Тәртіп сақшылары құралдардың кішігірім қалалармен тағы бір қатар ауданның 21 арнайы көлігіне, тіпті республикалық маңызы бар тас жолдардағы бекеттерінде 8-і қойылғанын айтады. Олардың арқасында жол ережелерін бұзған жүргізушілер айыппұлдарын көліктерінен шықпай-ақ төлей алады. Ал бірден төлеген адамға 50% жеңілдік берілген. Зам бойынша бірден немесе 7 күннің ішінде айыппұлды 50% жеңілдікпен төлеуге рұқсат берілген. Банк жасаған ұсынысты біз бірден қолдадық. Өйткені бұл өте қолайлы деп санаймыз. Ал терминал қабылдаған қаржы бірден орталық базаға түседі. Сондай-ақ жүргізушілер осы құрылғы арқылы жиналып қалған ескі қарыздарын да төлеуіне болады. Бірақ бұндай азаматтарға жеңілдік қарастырылмаған. Ал банк өкілдері төлеу барысында қателескен жағдайда ақшаның қайтарылатынын ескертті. Қаражат төлеу картасына бір тәулік ішінде түседі сөздерінше. Мынау халыққа да, үкіметке де бюджетке оңтайлы деп ойлаймын, өйткені қаншама уақытын үнемдейді автокөлік жүргізушілер, ақшасы бюджетке түседі. Пост терминалдың жұмысымен полиция қызметкерлері арнайы өткізілген баспасөз конференциясында таныстырды. Аппарат кез келген банктың картасын қабылдайды екен. Айыппұл төлеген соң екі түбіртек шығарылып, оның біреуі жол сақшысына, ал екіншісі жол ережелерін бұзған жүргізушіге беріледі. Получается очень удобно, никуда ходить не надо. Өте тиімді, кезекте тұрып уақытымызды кетірмейміз, ал бірден төлесек 50% үнемдейміз. Егер жүргізушілер жол бойында айыппұл төлеуге үлкен қызығушылық танытса, еліміздегі барлық сақшының арнайы көлігі осындай құрылғымен жабдықталмақ. Ал алдағы уақытта пост терминалдарды тағы 51 көлікке орнату жоспарда бар. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бразилия елінде 31-ші жазғы олимпиада ойындарының жалауы көтерілді. Осы жолғы додаға Қазақстаннан 104 спортшы аттанған. Олар спорттың 26 түрінен бақтарын сынайды. Бәйгеге қосылғандардың қатарында облысымыздың 11 өкілі де бар. Қазақстанның намысын арқалап кеткен оғландарымызға қолдау көрсету мақсатында қала тұрғындары флешмоб ұйымдастырды. Қарағанды арена мұз сарай алдында олимпиада ойындарына кеткен спортшыларымызға қолдау көрсету мақсатында көлемді флешмоб өтті. Мұз сарайының алдына жиналған спорт мектебінің жастары арнайы олимпиада ойындарының таңбасын жасады. Спорт орталығынан жиналған жастар олимпиада ойындарына облысымыздан аттанған спортшыларға сәттілік тіледі. Елдос Сметов, Максим Раков, сол ағаларымызға сәттілік тілеп, Жансұмағыловқа барлығына сәттілік тілеймін. Солар үшін өш жерге келіп тұрмыз. Сәттілік тілейміз барлығына. Үміт артамыз. Спорт сүйер қауымның айтуынша, мұндай флешмоб екінші мәрте өтіп отыр.
Аталмыш шараға 2004 жылғы Олимпиада ойындарының қола жүлдегері Дмитрий Карпов та қатысты. Дмитрий спорт саңлақтарының бос қайтпайтынына сенімді. Особые ставки, ну, конечно, хотел бы, чтобы Максим Раков. Мен осы жолғы Олимпиада ойындарына кеткен барлық спортшыларға сәттілік тілеймін. Олар Қазақстанның көк туын олимпиадашында желбіредеді деп сенемін. Біз оларға үлкен сенім артамыз. Айтулы шара облысымыздың спортшыларының бастамасымен өтті. Мұз сарайын алдына қала мектептерінен 200-ге жуық жас жиналған. Акцияға қатысқан барлық адам әлемді дүбірлеткен додада еліміздің спортшылары жүлдемен оралады деп үміттенеді. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Арман Нартай, бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, апта соңы жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүзгенше.